Шәкірттерім сендерсің, қарашығым. Болашақтың бағындырар бар асуын. Искакова Гүлзира Болатқызы, өзіңізсіз үлгі алар жанашырым. Мәңгі жаспын, сендермен жас өрендер, босқа өткізбей жастықты мәпелеңдер. Кеп жеттіңіз қырықтың қырқасына, неше көктем өткеріп, неше күздер. Аман келді Торғайдың бір қызымын, ұстаздардың топ жарған үздігімін. Алдыңызға келген шәкірттерге жүрегіңнің төктіңіз сіз жылуын. Ұлы жолын жалғаған ағаңдардың жас күнімнен жақсы ұстаз атанғанмын. Лауазымың ұстаз ғой құдіретті, өзіңізден мен дағы бата алғанмын. Көп өмірде жеткенім, жетпегенім, сендер асып жетсекен деп келемін. Жетістігім менмін ғой ұстазым ау, даналықты бойыма еккен едім. Жетістікке сондықтан жеткен едім. Тән жасымнан жаныма жан жақтылық, ардақты әжем өсірді салмақты ғып. Өзің айтқан ұстазым тәрбиеден, тағдырында болмағы бар жақсылық. Жаңа Қазақстанның басы біздер, Алла Алашқа Абайдың ақылын бер. Білім менен еңбекпен өнермен, озыңдар деп ұрпаққа хақы міндер.